бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Жіп және желімнің көмегімен аспалы шам жасау. Жүктілік кезіндегі тұмау және болашақ аналардың дұрыс тамақтану тәртібі. Оны дәрігердің ақылдасуымен, кеңесуімен ғана шешу керек. Гүлді құрақ көрпе тігудің ең оңай әдісі. Бүгінгі бағдарламада мынандай әдемі құрақ түрін жасауды үйренеміз. Тұмау дерті дала ызғарын сездіре бастағаннан адам бойына жабысып алатын жағымсыз дерт. Әлсіздік, дауыс ырғағының бұзылуы, мұрыннан судың тамшылауы тұмаумен ауыра бастаған адамның мазасын қашырып, төсекке қарай тартады. Тұмаумен ауру жүкті әйелдер үшін өте қауіпті. Аурудың асқынуының екі себебі бар, дейді дәрігер. Оның екі себебі бар. Тұмаумен ауырған адаммен қарым-қатынаста болу, сөйлесу, жаңағы амандасу. Екіншіден суықтау. Суықтау да тұмауға алып келіп соқтыратын себептердің бірі болып табылады. Жүктілік кезінде тұмаумен ауырмау үшін қандай шаралар қолдануымыз керек? Профилактикалық шаралар жасау керек. Ол мүмкіндігінше ауырған немесе адамдармен қарым-қатынасқа түспеу, ауаны желдетіп тұру мүмкіндігінше. Үшіншіден үйдегі тазалық, ылғалды үй тазалау жұмыстарын жүргізіп тұру керек. Көпшілік суық тиіп ауырған кезде үй жағдайында емделеді. Ал жүкті әйелдер міндетті түрде дәрігердің көмегіне жүгінуі керек, дейді мамандар. Өйткені өздігінен емделу әрине халық арасындағы емді жүргізуге болады, бірақ абайлау керек. Біріншіден ақыл кеңеске келмес бұрын егер де тым кеш кезінде жаңағы ауру себептерін сезінетін болса, бас ауру, жаңағы мұрыннан су ағу, немесе жөтел, тамақта қышыну сезімі, сондай белгілер мазалаған кезінде бірінші көмек жаңағы тұзды сумен немесе фурацилин ерітіндісімен тамақты шаю. Екіншіден мүмкіндігінше жиі су ішу. Дене қызуы болса, оны бақылау. Қандай деңгейде жоғарылайды, соны бақылау керек. Және де ауырған кезінде басым ауырады, мұрын ауырады ма, тамақ ауырады ма, соны бақылау керек. Ал жарнамасы кең таралған тұмауға қарсы кей дәрілерді өз еркімен ішуге бола ма? Көп басым дәрілердің бәрі әрине жүктілерге қарсы көрсеткіштері бар. Оны дәрігердің ақылдасуымен, кеңесуімен ғана шешу керек. Дәрігер жеке әрбір жүкті әйелге дене салмағына, денсаулық жағдайына байланысты дәрілік затты есептеп, мөлшерін, жаңағы дозасын есептеп береді, бақылайды. Соның арқасында жүкті әйел тұмаудан жақсы сауығуы мүмкін. Жүкті әйелге тұмаумен ұзақ уақыт ауруға болмайды, дейді Әйгерім Рахымжанқызы. Сырқат 3 күннен 7 күнге дейін созылса, қалыпты саналады, ал бір аптадан асып кетсе, қауіп бар деген сөз. Жүктілік кезінде ауырмау үшін дұрыс тамақтанудың рөлі зор. Бұл туралы диетолог дәрігер Мерей Рафқатқызы әңгімелейді. Жүктілік кезінде дұрыс тамақтану бұл әсіресе ұрықтың дұрыс дамып жетілу үшін үлкен рөл атқарады. Жалпы алғанда жүктіліктің бірінші триместрі кезінде болашақ аналар жемістер, түрлі көкөністер, шырындар, жаңағы шөпке бай тамақтарды қолдану қажет. Өйткені онымен соған қатар тұтас жарманы қолданып, және ботқаны суға пісіру арқылы қолданған жөн. Ал жүктіліктің екінші кезеңі ана мен бала үшін өте маңызды уақыт. Бұл кезеңде тамақтану тәртібі мынадай. Жүктіліктің екінші триместрінде, яғни 3-6 ай құрайды, бұл жүктіліктің ең тыныштық кезеңі болып саналады. Бұл кезеңінде ас мәзірінде жеміс пен шырыннан бөлек, ол жармалар ғана емес, сонымен қоса ет өнімдері, балық, бұршақ, сонымен қатар жұмыртқа өнімдерін қолдану абзал. Және де оннан жасалған тағамдар қатарында қара нан, кеуекті нан және тазаланбаған күрішті ұсынады. Мұнда мал еттерінде кездесетін ақуыздар, бұлар асқазанда дұрыс қорытылмауына байланысты, оның орнына майсыз еттерді және де балық және тауық еттерін қолданған жөн. Жүктіліктің үшінші кезеңінде нәрестенің салмағы өсіп, бұлшық еттері жетіле бастайды. Физикалық және эмоционалдық тұрғыдан дүние есігін ашуға дайындалады. Ол уақытта аналар ас мәзіріне ерекше көңіл бөлгені жөн. Бұл кезде аналарымыздың тағамы аз калорияны құрау керек, және де майлы еттерді құрамау керек. Түрлі кондитерлік өнімдерді, тәтті тағамдарды қолданбаған жөн, немесе аз мөлшерде тұтыну қажет болып саналады.
Жүктіліктің соңғы айларында етті қолданбағаныңыз абзал, өйткені түндердің созылғыштығы сол кезде жақсару керек. Және де босану кезіндегі ауырсыну сезімін алдын алу үшін аз калориялы тағамдарды қолдануыңыз қажет. Болашақ аналар аллергендерден басқа барлық көкөніс пен жеміс түрін жеуіне болады дейді дәрігер. Қарақұмық, тары, жүгері түрлерін пайдаланған жөн. Ботқа бұл өте пайдалы тағамдардың түрі, өйткені онда түрлі витаминдер және минералды заттар көп болып саналады. Сүт өнімдері жаңағы айтып кеткендей, сүт қышқылды және майлылығы төмен өнімдер, сүт өнімдерін жаңағы құрт, айран, ірімшік, йогуртты қолдансаңыз болады. Сәбидің денсаулығы мен ақыл-есі бүтін азамат болу үшін жүкті әйелдердің күтімі ерекше болуы тиіс. Денсаулық аманат, аманатымызды сақтай білейік. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз құрақтың бір жаңа түрін өтеміз. Гүл тәріздес құрақ жасаймыз. Ол үшін бізге керек екі түрлі мата керек. Қағаз, карандаш керек. Қағаздан алдымен диаметрі 11 сантиметрлік шеңбер жасап аламыз. Шеңбер жасау үшін қағазымызды 4-ке қабаттап аламыз. Мысалы. Енді диаметрі 10 сантиметрден шеңберімізді сызып аламыз. Шеңберіміз дайын. Мына жерде қайтарылған сызықтармен бір-бір сызық сызып аламыз. Мінекей, көлденеңнен және тігінен. Енді осыдан кейін тағы бір қайтарып майыстырамыз. Алдыңғы екі жағын қайтарамыз. Міне, оң жағын және сол жағын қайтарамыз. Енді сол қайтарғанды тағы ортасына келтіруіміз керек біз. Ортасына долевой сызығына келтіріп, тегістеп отырып, тағы бір рет қайтарамыз. Екінші жағында осы сызыққа теңестіріп қайтарып аламыз. Мінекей, бізде осындай форма пайда болды. Міне, біздің қағаздан жасалған лекалымыз дайын болды. Енді осыны матаға түсіреміз. Ол үшін бізге екі түстес мата керек. Біз қызыл түс және сары түсінен алдық. Матаны оң жағына оң жағын қаратып дайындап аламыз да шеңберлер сызамыз. Бізде шеңберіміз 8 тал болу керек. Біздің қағазымыздағы долевой сызық матаның көзін көрсетеді. Енді осыны шеңберді қойып тұрып, ақырындап айландырып сызып шығамыз. Сызамыз да осылай 8 шеңбер дайындаймыз. Дәл осындай 8 тал шеңбер дайындаймыз. Сары түсті және қызыл түсті. Екі түсті мата бізге жетеді. Бұл матаны және де әртүрлі гүлді, әртүрлі өздеріңіз қалауларыңызша алуларыңызға болады матан. Шеңберлеріміз дайын болды. Енді осы шеңберді шетінен 0,5 сантиметр көлемінде айландырып тігіп шығамыз. Шеңберді 0,5 сантиметрге айландырып тігіп шығамыз. Кішкентай орын қалдырамыз, тесік. Сол тесіктен нана екі қабатын теріс қаратып айландырып шығарып аламыз. Шығарып аламыз да, өтіктейміз. Айландырған күйде осындай болады. Кішкентай қалған тесігін артынан тігіп жіберуге болады. Айландырып, өтіктеп шығамыз. Тігіп алған шеңберлеріміздің бәрін жақсылап үтіктеп аламыз. Бұл жерде үтік өте маңызды рол ойнайды. Жақсылап тегістеп тұрып үтіктеп шығамыз. Толығымен шеттегі тігістерінің бәрін қайтарып, әдемлеп үтіктейміз. Енді жаңа қағазда жасаған сияқты бір рет ортасынан үтіктейміз. Көлденеңнен тағы бір рет үтіктейміз. Енді сары
шетін бір қайтарып алып үтіктейміз. Сол үшін келесі жағын үтіктейміз. Осыны ортасына үтіктеп шығамыз енді. Ортасындағы тігіске қағазды жасағандай, енді матаны жасап шығамыз. Міне біздің үтіктелген соң дайын болды шеңберіміз. Енді ішіндегі сызықпен екі детальді бір-біріне қосып аламыз. Ол кішкене инемен қадап тұрып қосып алсаңыздар болады. Міне мынау оң жағымен бір жағына қосамыз. Осы жерден түзуінен бір тігіс түсіреміз. Міне бір рет тігіп алдық, екеуін бір-біріне қостық, енді келесін тағы жанына қосамыз арғатта. Тағы да тігіп аламыз, дәл солай. Бізде екі бөлігі қосылды, бірінші екіншісін қостық, енді шеткі тағы бір рөсін қосамыз. Дәл осылай айландырып, сегіз шеңберді де қосып шығамыз. Қазір мына жерін тағы бір рет тігіп аламыз. Шетке екі сызығын қосып атырмыз. Соңына дейін. Екеуі боковой сызықтары қосылды. Енді ортасындағы кішкентай гүлін қосып шығамыз. Мына жерде. Мұнда ашық тұр. Осы екеуін бір-біріне қосып тігіп шығамыз. Міне, енді сары гүліміз ашылды. Қызылын тіктік. Міне, біздің гүліміз жартылай дайын болды. Дәл осылай 8 гүлді де айландырып қосып шығамыз. Қосып шығамыз да, жақсылап үтіктеп аламыз. Содан кейін көрпеміз, көрпешеміз кішкентай дайын болады. Құрағымыз дайын болады. Осымен біздің гүл құрағымыз дайын болды. Бұны үй жағдайында өздеріңіз жасай аласыздар. Осымен келесі апта кездескенше сау саламат болыңыздар. Сәнді әрі қолайлы аспалы шамды үй жағдайында жасап алуға болады. Ол үшін пва желім, шар және тоқма жібіңіз болса жеткілікті. Мұндай аспалы шам бөлмеңіздің ажарын ашып әсемдейді. Сіздің де қолыңыздан келетініне сенімдіміз. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.